Шығыс Қазақстандағы Алтай ауданында биыл жеңістің 77 жылдығын жалғыз соғыс ардагері қарсы алды. 95 жастағы Василий Рудометов 9 мамыр мерекесін жыл сайын асыға күтеді. 17 жасында соғысқа аттанған ол оқ пен оттың ортасынан аман қалып талай ерлікке куә болған. Алтай аудандағы соғыстың соңғы куәгері Василий Рудометов. Әскер қатарына іліну үшін ол тіпті Өскемен қаласына дейін 300 шақырым жолды жаяу жүріп өтіпті. Сөйтіп оттай жанған 17 жасар жігіт алдымен Башқұртстандағы оқу-жаттығу полкіне түседі. Одан соң жүк пойызымен бір ай бойы жүріп Монголияға жетеді. Ақыр соңында Хинкан тауын басып өтіп Қытай шекарасында Жапон әскерімен арадағы кескілескен шайқасқа тап келеді. Невозможно было поверить. Қыз шыңдардың үстімен соғыс көліктерін өткізу деген ең қиын жұмыс болды. Танкілердің бірін тіркеп, екіншісін түсіріп, тағы бірін көтеріп жатты. Хинкан шыңдарын солай астық. Жапония тіпті осыншама ауыр техниканы тау асырып алып өтеді деп ойлағанда жоқ. Осылайша асқан төзім мен жанкештіктің арқасында жауынгерлер жеңісті жақындатты. Күтпеген жерден шабуыл жасап, дұшпанды дізе бүктірді. Сол жердегі бір қаланы алар кезде бізге соғыс аяқталды деген хабар жетті. Бұл мен естіген ең керемет сөз еді. Аман есенмін, туған туысымды көремін, махаббатыммен жолығамын деген бір жып-жылы арман ойымды жайлап алды. Арманына жетті де Құдай қосқан жармен жарты ғасырдан астам ғұмыр кешті. 5 бала тәрбиеледі. Қазір қария денсаулығын күтіп қамын жасап отырған қызы мен күйеу баласының қолында. Ответственный, обязательный, если что-то ему предписали. В общем, я молодец. Горжусь своим папой. Что вот он у нас такой. Әкемді әрқашан мақтан етемін. Өзі сондай мейірімді, адал, еңбек қор адам ортамызда жүре берсекен. Қарт жауынгер құрмет қошеметтің ортасында туыстар мен көршілері, оқушылар мен жастар оны үнемі мейраммен құттықтап келіп кетіп жатады. Эльмира Ахметова, Жігер Бабаханов, Шығыс Қазақстан облысы, хабар 24.